Ал ақмолалық диқандар бидайды экспортқа шығара алмай отыр. Себебі өнімді шетелге жеткізуге қажетті вагондар жоқ. Қазіргі уақытта Атбасардағы екі ірі элеваторда 27 мың тонна бидай далада жатыр. Астық сақтайтын орын жетіспейді, дейді кәсіпкерлер. Өнімді тасымалдауға өтінім ерте берілгенмен вагондар кеш жеткізілген. Диқандардың мәселесі жуық арада шешілмесе, сатып алушыларымыздан айырылып қаламыз, шығынға батамыз, деп алаңдаулы. У нас порядка 15 тысяч на улице лежит. Бізде 15 мың тонна бидай далада жатыр. Жаңбыр, қар жауып тұр. Элеваторда орын жоқ. Диқандардан бидай қабылдай алмай отырмыз. Вагон мәселесін ертерек айдың басында шешу керек еді. Мүлдем кеш беріле бастады. Оның өзінде аз. Вагон тапшы.